сахна, атақ, абырой, танымалдылық. Сізбен біз білетін жұлдыздардың өмірі осындай. Ал олардың шын келбеті, шын өмірі қандай? Ассалому алейкум. Эфирде Компромат. Сіздермен бірге мен Нұрсұлтан Құрман. Ол бірнеше толқынның тоғысқан тұсында тұшымды дүниелер бере білді. Ол ән әлеміне талай әсем әнді тарту етті. Ол қаншама өнер адамының бағын ашты. Лұқпан Жолдасов. Лұқпан Жолдасов, Компроматта қонақты. Лұқпан Мырза, қош келдіңіз. Арнай орныпты сізге дайындап қойын. Отыра берсеңіз болады. Лұқпан Мырза, біздің бағдарлама туралы естуіңізде бар шығар, телеарнадан көріп те жүрген шығарсыз. Компроматта енді жүргізушілер күнделікті қойып жүрген, сіз қай жылғы боласыз немесе қай өңірдің тумасыз деген сұрақтар болмайды. Ел аузында жүрген, әлеуметтік желіде дау туғызып жүрген сұрақтар қойылатын болады. Және бір ескерту, сіздің бір сұраққа жауап беруден бас тарту мүмкіндігіңіз бар. Келістіңіз ғой? Жақсы. Өміріңізде жалпы компромат көп деп ойлайсыз ба? Білмеймін. Менің білетінім әйтеуір атым Лұқпан, фамилиям Жолдасов, бойым 1,82 м, салмағым 35 кг. Соны көп айтады. Жақсы. Олай болса, сізге сұрақ қоятын, сұрақтың астына алатын әріптестеріме таныс болыңыз. Журналист Меруерт Әбдірайымқызы. Тележурналист Мейрамбек Таубалдиев. Журналист Назира Байырбек. Журналист Арай Сахариева. Қош келіпсіздер. Олай болса, бірден сұраққа өтейік. Алғашқы сұрақ кезегін Меруерт ханымға береміз. Мен енді Лұқпан ағамызды өнер тарланы ретінде сыйлаймын, жақсы көремін. Енді бір ғашық журналистердің бірімін, бірақ бұл кісі келіспейтін жерім, шәкірттеріңізді көп өзгертесіз. Топ-тобымен келеді, топ-тобымен кетеді. Неге? Соны өзім көп ойланамын. Жақсы адамның жанында адам 100 жыл болсын, 1000 жыл болсын жүреді. Сондықтан да сіз өзіңіз сыртыңыз бүтін болғанмен ішіңіз түтін, бір нәрсеңіз бар, осы жақын адамдар ғана білетін. Сіз неге сөйтіп ойлайсыз? Мысалы, сіздер сіз шығып атқан біздің менің яғни бірінші Алла ғой, мен себепкермін. Сол себепкер болған адамдардың жаманын көрдіңіз бе? Мысалы, кезінде Тоқтар Серіков шықты. Ол адам қанаты қатаяды. Балапаннан кішкене сұңқар болады. Сонда аспанға әуелеп өзі ұшқысы келеді. Оны мен бүйтіп тұзақтап ұстап отқанда не пайда болды? Сондықтан жіберемін, давай жігіттер арай жұмыс жасаңдар деп. Жоқ, сол жігіттердің айқайлап айтып жүргенін мен естіп жүрген жоқпын. Лұқпан Жолдасқа рахмет, мың тағзымды, мен өзім жеке естіп жүрмін. Енді ол санасына беріледі. Менің тойымда ол жүреді, оның тойында мен жүремін. Қандай қуаныш болмасын, бірге бөлісіп жатамыз. Саят Медеуов, енді Нәби Аймұратов айта алмайды, себебі ол ар жаққа кетіп қалды. Бір жағындағы топтарды айтасыз. Исламхан жоқ деп еш уақытта айтқан емес. Тоқтар да сұрап алса айтып атады. Ақылбегіміз бар, Ғаділбегіміз бар. Топтардан Каспий бар, Заман бар, Диета Кезет бар, Бастау деген тобымыз бар. Бәрі де Құдайға шүкір аты шыққан дұрыс топтар деп ойлаймын. Менен егер жаман топ шығып, әнеу бір тобымыз бар еді, сол не әр емес, не бер емес, бүйтіп жүрді-жүрді жоқ болды, сол қаяқ кетіп қалды деп айтсаңыз, онда сұрақ бөлек болады. А мына жерде нағыл дейді, қанаты қатайғаннан кейін жеке жіберемін. Мысалы, Заман тобы қасымда 3 жылдан аса жүрді. 3 жылдай болғасын мен айтамын, ал жігіттер енді ары қарай күндеріңді көріңдер, жұмыс жасаңдар, үй алыңдар, бала шағаларың бар. Сол бірге істеуге болмас па еді? Енді мен олар қашан сүйлеймін, менде өзімнің өмірім бар, менде қызым бар, онда шығарғым келеді. Мысалы, мен көбіне олармен айналыса беретін болсам, мен былайғы өзімнің творчествам сірә қалды ғой енді. Өзім енді баяғыда кезінде кәдімгідей бірталай кәдімгі жұлдыз болдым. Қазірде жұлдыз? Қазірде, енді қазір болғанда әлсіретін емес, енді былай аға, буын, әуелден келе жатырған деп былай сыйлап атады. Бұрында қыздар жүгіріп келіп суретке түсіп алса, қазір жігіт қыздар жүгіріп келіп сізді мамам жақсы көреді деп түседі қазір. Сол сияқты біздің де өзіміздің әркімнің өзінің уақыты бар, солай емес пе? Уақыты кетті, өтті. Ол солай ғой деп ойлаймын, себебі ешкімнің де Тоқтардың да Саяттың да ешқайсымен ренжісіп кеткен жоқсыздар ғой? Жоқ, ренжіп болған жоқ. Жоқ, Құдайға шүкір. Басында бір ғана реніш болды, иә, Тоқтар Серік екеуміз кішкене келіспей қалдық басында, ондай болды. Оны жасыратын ештеңе жоқ. Мынаны дейді, адамнан жасырғанда Алладан жасыра алмайсың дейді ғой. Міне енді Құдайға шүкір, бірақ ол інім мен аға айтып отырмын ғой, қазір екеуміз Құдайға шүкір. Енді Құдайға шүкір болсаңыз, жігіт ағасы болса, ел білетін сәкендер қандай үлкен сыйлық жасады сізге, айтыңызшы, елге мақтанатындай.
Біз айтып мақтан жүрейік, сіз айтпасаңызды. Құдай қаласа, жасайтын шығар деп отырсың. Әл жасаған жоқ. Енді нағылды біреулер бар ғой жаңағы. Машина беріп атады, біреулер үй сыйлап атады. Ондай жігіттер бар, мысалы, кейбір жігіттеріміз бар. Оларға соларды көрсе, соған бергісі келіп тұрады. Көрсе соған, әтеуір, ойбай, мына машинаңды қалай мініп жүрсің, одан да менің машинамды мін деп, машинасын ауыстырып, сөйтіп ататын жігіттер де бар. Нағыл дейді, мен соған қарағанда аузым салымы жоқ дейм. Сұрақтарына алтын сырға болды. Жақсы, Арай ханым, сөз кезегі өзіңізде сұрақ. Сізді ең бірінші кезекте халықтың алдында мәртебеңізді өсіріп, халыққа танытқан өнеріңіз, оның ішінде сазгерлігіңіз, әншілігіңіз оған қоса гитара аспабында ойнайтындығыңыз. Жалпы гитара аспабының тамырына үңілер болсақ, бұл біздің ұлттық музыка өнерінің қатарына кірме аспап ретінде кірген. Егер де одан да тереңірек үңілетін болсақ, сонау замандағы 6-7 ғасырларда сығандардың арқасында бұл аспап сақталып қалған екен. Бірақ сол сыған ұлтына дейін бұл аспап кімдерге тиесілі болды? Білесіз бе? Зияткерлік деген ең әсе, гитарист болғаннан кейін міндетті. Я оны біле керек тұрсыз айтасыз. Негізінде бұл Құдай-ау, осы мен білетін едім, ал. Міне қартайды деген осы ғой. Осыны мен осының осы тарихын білетін едім, ұмытып қалдым. Масқара. Ешқандай нем жоқ. Значит, мен бұған жауап бере алмаймын, менің білімсіздігім. Мойындаймын. Жақсы, онда ары қарай кеттік. Қазақтың ақиқ ақыны асқақ та адуынды нәзікте сыршыл жырларымен халыққа танылған Мұқағали ағамыз өзінің есіміне өте сын көзбен қараған екен. Азан шақырып қойған есімі Мұқағали емес, Мұқаметқали болған кезде, құжат алар кезде осы пайғамбардың есімімен көтеріп жүре аламын ба? Әлде жоқ па деп? Бірден соны Мұқағали деп өзгерткен екен қысқартып. Сіздің есіңізге қарайтын болсақ, біздің көз алдымызға ертедегі Ұлықпан хакім келеді. Ұлықпан деген есім нумерология ғылымы бойынша осы есімнің сіздің тағдырыңызға қатысты тұстары болды ма? Көңіліңізге селкем түсірген, бір сынға түсірген сізді, сондай бір қиын сәттерге қалдырған, ойландырған сәттер болды ма? Жақсы. Болды, рахмет. Негізінде хабарыңыз бар ма еді дәл осындай ақпаратта? Бар. Ұлықпан деген негізгі несі жаңағы аудармасы ұлы адам деген ба, сондай деп айтады. Мен енді ол жағын дұрыс білінкіремейді, бірақ мен 93 жылы бір кісіге тап болдым, бір жағдайлармен ауырын құрадым. Сол кезде өзі азап ем дейтіні бар, өзі шынымен біздің бас имам болды біздің Маңғыстауда. Сол ағамызбен барған кезде, үйіне барған кезде бүйтіп кітабын, бір арабша жазылған кітабын ашып отырды. Сен қолыңда жазу бар екен ғой деді. Ол армиядан қалған жазу еді. Мен көрсеткен мына жазу ма деп бере бар еді. Армияда енді кішкене 18 жас баламыз ғой. Бәріне салу керек болғасын салғанбыз. Сосын барып жоқ деді, адамның аты деді. Мына жерде адамның есімі бар, әйелінің есімі бар. Сосын мынау ма деп ол сөйтіп жасырмайды, шыныңды айтып отырсаш деді. Сосын отырды да, сенің атың екеу екен деді. Екі атым бар екен деді. Мен негізде құжаттағы атым Умиксат. Умиксат? Умиксат. Умиксат. Тіпті де қатысы жоқ. Ешқандай мағынада бермейді. Бұл дүниежүзінде жоқ бұндай ат. Қайда пайда болды? Кім қойды? Себебі ол шатасып кеткен. Орекеңдер кезінде көп көмек түскен ғой, сөйтіп тілек қабылды, телекабыл деп жіберген деген сияқты ғой. Сол сияқты Ұлықпан дегенде Умиксат деп какой-то орын сөйтіп жазылып кетті. Сонымен Умиксат деген бір атым бар дедім. Былай атым Ұлықпан деді. Дұрыс екен деді. Сөйтіп айтқанда мен бұл қалай не істеуге болады дегенде, екі ат болған жақсы ғой. Ол яғни кейбір жерде сені қорғап жүреді деді. Яғни кейбір жерде мысалы мен полицияның жаңағы не деді, камераға түсіп қалсам да мысалы машинамен үлкен жылдамдықпен. Анада біреу звондап тұр, полиция қызметкері. Штраф сізге түсіп тұр, Умиксат Мұрзабайұлы деп айтты. Дедім сосын, тағы не алды, тағы бірдеме, сондай бірдемелер болды. Сол кезде көбі мені танымайды. Умиксат деп атайды. Яғни мен Ұлықпан деген атым. Қазір негізінде бекер айтып отырмын, ертең көріп қалса ұят болады деп отырсаң. Сондай жағдайдан көбіне нет жіберіп атады. Кейбірде бір келеңсіз жағдайға түсіп қалады. Жаңағы менің баламды бірінші
болат деген баламды көбі өзінің баласы емес деп жүрді. Әйеліме ерік деген бала деп жүрді. Себебі ана қызын шығарған, ана баланы сосын шығарды деп. А негізі өзім құрсынды, өзім белінен шыққан бала, Құдайға шүкір. Сол аэропортқа барып жаңағы, жаңа баламның құжатын қарап отырып, жаңа Умиксат деп жазылған ғой, Умиксат ол деп. Сол жаңағы қыздар бір-біріне сыбырлап отырып, айтты ғой, өзінің баласы емес, өзінің баласы емес деп жаңа. Сол артынан мен паспортын беріп, мен көргеннен кейін ұялып қалды енді. Менің атымда сондай екенін көріп, күліп отыр жаңа бір-біріне. Сол сияқты кейбір жерлерде жақсы жағынан көмектеседі, кейбір жерлерде жаңағыдай келеңсіз жағдай тудырып отырады. Бірақ екі жақсы ат болған жақсы деп ойлаймын өзім. Назира ханым. Екі ат болған жақсы деп отырсыз ғой. Жаңа сіздің қызыңыз Фарида Жолдасованың да екі аты бар деп естейміз. Сонда бұл сәйкестік па? Бұны енді Фаридамыз кішкентай күнінде көп ауырды. Мәскеу қаласына бір квартал сайын алып барып емдетіп жүрдік. Сол кезде ол бала ол жерге барғаннан кейін жаңа тілдің мәселесі бар. Айтады, түсінбейді. Орысша бір ауыз сөз білмейді. Сосын бізге айтты, мана орысша мектепке барып үйретіңдер деді. Сосын біз енді оны былай да орысша үйретуге болатын еді, бірақ енді сол жаққа қайта қайта әлі ұзақ мерзімде емделесіңдер деді. Сосын орыс мектебіне бердік. Сол кезде жаңағы көп ауырды. Содан жаңағы өзім мамам кішкене аздап құмалақ ашатыны бар. Енді құрсын, енді үлкен кісілер ғой енді, бірақ намаз оқып, Құдайға шүкір намаз оқиды. Қазір 90-ға келді. Сол кісі қарап отырып, сендер Перизат деп ат қойыпсыңдар. Негізгі аты Перизат Фаридан. Перінің атын қойып, ол өте ауыр ат. Сондықтан атын өзгертіңдер, атын Феруза қойыңдар деп. Сосын барып біздер ауылға келгеннен кейін Маңғыстаудан Алматыға келгенсін, жаңа мамам нағыл деп айтып еді, Фарида деді ма, Феруза деді ма деп. Сол бүйтіп тұрды, Фарида деген сияқты деді да. Сосын Фарида деп терезеден айқайлап еді, қарамады. Сонымен айқайлап жайлап үйреттік қой, соны Фаридаға деген құлағына үйреніп, қазір сол Фарида болып кетті. Негізгі аты Перизат. Сол шешемнің жаңағы ауырғанның кесірінен жаңағы атын өзгертіңдер деген. Біздің үйде дұрыс құжат жоқ үшін. Жақсы, мен өлтіп енді сіздің жалғыз қызыңыздың енді тағдырын аздап білемін. Кішкентай кезінде науқас болған деп нетесіз, дұрыс па? Өзіңіз көзіңіздің ағымен қарасындай бір түйір қызыңыз ғой. Бірақ сол қызды неге осы тағдыр жолы ауыр болып есептелетін осы әншілік өмірге салып жібердіңіз өз қолыңызбен? Сіз басқа салаға салсаңыз да оған сіздің абыройыңыз да беделіңіз де қазіргі жағдайыңыз да толық жетеді деп ойлаймын мен. Мен өзім бір түйір қызым бар. 10 жерден таланты болып тұрса да мен әншілікке, мен меруерт ханым болып тұрғанда оны әнші етіп жасамаймын. Неге әнші жасадыңыз? Сіз оны жақсы білесіз ғой. Әнші қыздардың тағдырының өте ауыр болатынын. Өте жақсы білемін. Себебі ол бір жағынан жаңа неше түрлі алып қашпа сөздер бар. Сосын жаңағы негізінде әнші қыздарды көп мақтап бермейді ғой енді. Бірақ әншілігіне бәрін ешкім шек қойып отқан ешкім жоқ. Бірақ енді біреулер дұрыс емес, бұл жаңағы көп жаңағы ненің ұйқу-шиқудың арасында көп жүреді деп айтады. Бірақ мен қызымды жаңағы тойға жібермеймін. Анда-санда бір жіберетін бар, онда да рұқсатымызбен. Негізге әуелде жоқ әнші қыламыз дегенде оны тойға әнші қыламыз деп ойлаған жоқпыз. Кәдімгі сахналға әнші қыламыз деп. Сондықтан жүрген жерінде шешесімен бірге жүреді. Бәр жерде. Ешқандай кешке жаңағы клуб-мұлып дегендерді білмейді. Үйде өз кездескен адамды кездесер көреміз, Құдай қаласа. Бірақ ешқандай егер құлай қалап күйеуге шығып жатса, күйеуі әншілікті қой десе қойдыртады. Жақсы, Мейрамбек. Ал енді Ұлықпан аға, бетке айтып төске шауып жатсам айыпқа бермеңіз. Енді сізді сазгер әнші ретінде жақсы білеміз ғой, тағы бір қырыңыз сіздің әзіл қалжыңға жақындыңыз. Кейде артық кетіп қалмайсыз ба? Рас айтасың, артық кетіп қаламын, көп артық кетіп қаламын. Артынан өзім әй ат деген әй деп жатамын. Кейбір кезде артық кетіп қаламын, иә. Бірақ оны өзім жөндеуге тырысып жатамын. Таяқ жеген кезіңіз болды ма әзіліңізден? Әзілден ба? Иә. Әзірге жоқ. Енді елуге келдім, енді көп. Енді жемейтін шығар, жемей ақ қойыңыз таяқты. Мен балдар ұрып кетпесе, Құдайға шүкір. Арай хан. Ұрғанда да қай жерім тұрады менің. Енді Ұлықпан аға, тағы бір сұрай кетейін. Жалпы сіз өнер жанашыры ретінде жақсы білеміз. Енді батыстың жігіттеріне көп жағдайда қол ұшын созып, өнер әлемінде өз биігін бағындыруға көп үлесіңізді қосып келе жатырсыз. Енді батыстың жігітін сүйреуден шаршаған жоқсыз ба? Басқа облыстың да жігіттері, өнерпаздары бар дегенім ғой. Дұрыс айтасың. Бірақ енді мен осы жап-жаңада осы интервьюде айтып едім осыны. Саятты білесіз ғой, иә? Медеу, иә. Қай жерден екен? Осы, иә, Қордайдан. Тоқтарды білесіз ғой, Семейден, иә? Мысалы, сен қай жердің баласың жалпы? Атыраудансың, так? Атыраудан сен кластасың, Алматыға келсе, сен кімді іздейді? Сені іздейді, ол себебі Алматыны білмейді. Солай ғой, иә?
сонтан ауылдың балдары келсе, мен іздейді яғни. Сол келіп атады, сұсын барып, мен бар жерде, бір жаңа студиям бар, маған келетін адамдарым бәрі өнердің адамы. Сұсын барып, мен оның ішінде де кәрімгідей таңдап, біздің елдің атын ұятқа қалдырмасын деген жігіттерді ғана шығарам. Қарап отсаңыз, сол Маңғыстаудан шыққан Ақыл беге бар, Ғаділ беге бар, жаңағы батыстан шыққан кім, Заман тобы бар, Каспи тобы бар. Бір жаман деген топ көрдің бір жалпы. Аты шықпай, елі көптің бірі, сондай бір сапасы жоқ, саны бар, менде адамдар жоқ. Бәрі де халыққа танымал, дұрыс әнші, дұрыс кәрімге нелер. Әншілер дұрыс. Жарайды, сал, батыстық жігіттер деп жатыр. Сондықтан ешқандай неш жоқ. Ауылдың жігітінде тұрған не бар тартқанда. Себебі ол талантты болса, егер дұрыс шығып атса, Каспи тобының жаман әндің естінің бі, Заман тобы жаман деп қалай айтасың. Мысал қарасын, жаңа шыққан балдар мен, бұлар енді көп отырып қалды, себебі студияда көп жұмыс жасады. А бірақ өте танатына, осы қазақ эстрадасының 80% бүкіл аранжировкасын, бүкіл нелерін, сведениесін, бәрін жазып отқан осы үш жігіт, Самал деген. Енді қазір қайтадан енді нағыл дейді, жаңағы кішкене кеш оянып жатыр, бізде қазақ сұлу ғой негізі. Құдайға шүкір әлдері танытады өзін деп ойлаймын. Жақсы, Арай ханым. Адам физиологиясына үңілер болсақ, адамның бойында қандай салада да, ғылымда да, музыкада да барлығына қатысты адамның жады, яғни память, және есте сақтау қабілеті деп деген жаңағы қырлары бар адамның миының. Бұл музыкаға да байланысты. Сіз өзіңіз осының сазгерлік ғұмырыңызда, шығармашылығыңызда осы екі категорияның қайсысы сізге жақын деп ойлайсыз? Есте сақтауы. Бір ойыма келіп қалған музыканы ұмытып қалмауға тырысам, соны қайталап, екі сөз қайталаймын, болды, менде қалып қояды мына жерде. Жақсы, және сағы бір сұрақ. Сазгерлік қырыңызды алып қарайтын болсақ, шығармалар көкеңізге келген кезде, немесе бір туған кезде, жалпы оны қалай қабылдайсыз? Өзіңіздің бір өзгеше иллюзияңызда боласыз ба? Әлде бір жайсызға түрткі бола ма, тереңірек ашып әңгімелеп өтсеңіз? Жақсы, рахмет. Иә, кейбірде. Кәсіби сұрақ енді, иә, сізге. Иә, негізінде өте дұрыс. Кейбір әндер бар, иә. Анада бір ән шығарып, сол әншісін таба алмай жатыр, әлі бір көшедегі жатырып, осындай жаңбыр жауып тұр, сондай бір тұман ба, бір түрлі болып. Ал адам көңілі үйде болмайды ондай кезде, бір бұлшырап тұратын бір нелер болады ғой. Орыстар айтады, сләкіт дейді ғой сондай. Сондай неде бір қазақ кемпір апамыздың қайыр сұрап отқанын көрдім. Сол осының баласы қайда екен? Неге баласы неге жоқ, бізде қазақта бүйтіп отырмаушы еді ғой деп, қазірде қарттар үйіндері көбейіп кеттіреп, сонда бір ой келіп, бір ән шығардым, енді ол әлі қалыққа шыға қойған жоқ, әнсіз тапқан жоқ. Бұл жақсы жарнама болып тұр ғой. Иә, сосын бір ән, Жыламашы жаңгүлім деген Каспиме орындаған бір әніміз бар еді. Оны жаңағы осы Атакенттің қасына өтіп қатып, сол жерде ылғи да жаңағыдай пробка болады да тығыз. Машина көп жүреді, автобус көп сол жерде. Сол остановканың тұсына келіп қалып, тұрып қалып, сол жерде бір жас қыздың жылап тұрғанын көргенмін, соткамен сөйлесіп тұр, өзі жылап тұр. Ол неге жылап тұр білмеймін. Біраз тұрып қалдық, бірақ сол біраз қарап отырмын. Сосын өтіп кеттік, студияға келген бойдан, студия малыс емес, сол жерден кірген бойдан жаңағы алдымда жаңағы мелодияны, мына жерімде тұрған мелодияны сразу жаздым. Жазында Ринат Зайтовқа осы болған жағдайды айтып бердім, мынау соған әні, осыған сөз жазу осылай деп болған. Ол сол менің айтқан нәрсені түп түгелде сол жерге әп-әдемі қылып түсіре салды. Сонымен сол дүниеге келді сол ән. Ондай өлеңдерім көп енді, қазір айтатын болсам, есіме түсіре алмаймын, көп. Лұқпан мырза, мынаны айтыңызшы, сіз өтірік айтасыз ба? Айтамын. Ең соңғы рет қашан өтірік айттыңыз? Шапжаңа деп айтсақ. Бағанан бері өтірік айтып отырмын ғой десеңізші. Шапжаңа осы. Өтірік айтасың ба дедім, өтірік айтамын дедім. Жап-жаңа өтірік айтты. Шыныңызды айтыңызшы, енді жасыңыз 50-ге келді. Үйдегі жеңгеміздің көзіне қанша рет шөп салдыңыз? Қазір 1, 2, 3, 4 сарап отырсаң. Құдайға шүкір жоқ. Құдайға шүкір. Махаббатқа тұрақтысыз ғой. Енді тұрақты болып тұр ғой енді. Қазір 33 жылға кетті. Құдайға шүкір, сол мектеп кезінде екеуміз жүріп бастадық. Сол 2 жыл жүргенімді қосатын болсам, 35 жыл болыпты. Сол бірге келе жатырмыз. Қазіргі біздің өнер майталмандары бірнеше топқа бөлінетін болды. Элитасы бар, орташасы бар, түкке жармай жүргендер бар. Сіз соның қайсына жатасыз? Сол құрсын, бердің алды, елдің алды да емес, соңы да емес, ортасында жүрміз ба? Элитасы деп кімді айта аласыз сіз? Егер сіз ортасы болсаңыз. Ойбай, білмеймін, элита деген кім ол? Біз ауылдың кәдімгі қарабайыр, қарабаламыз ба? Элита, ондай түсінбеймін мен көп.
Түсінбеген болып отырсыз, бірақ өздеріңіз айтасыздар соны. Өздеріңіз шіреніп жүресіздер, ойды да таңдап талғап жүресіздер. Құдайға шүкір, құдайға шүкір. Осы қызық болды осы, осы келе атқанда жаңа звандап. Бір, мына жердегі киіз деген жер бар мына жерде. Иә, иә. Сол жерден алдында бір кісі звандайды. Аға, тойға келіп кете аласыз ба? Той болайын деп отыр едім, көп ақшам жоқ деді. Қанша келесің? Сен жақсы, сен жақсы, $1000 барайын деді. Ақшам жоқ болса деді. Сайт, ойбай, ол маған көп деді. Енді қайтеміз деді. Онда бір сиырым бар, соны берейін деді. Күлдім сосын. Мен айттым, жақсы, сиырыңызды сол тойыңызға сой, өзіңізде қалсын, жаяқ былай барып берем деді. Салды, шаға неден басталып кетті бұл өңбе? Элитамен орташадан басталып кетті. Элитамен орташадан басталып кетті. Яғни, маған жай адамдарды звандап атады, элитаға анау-мынау адамдар звандай бермейді. Мысалы, оған жету қиын. Оған... Оны сөйтіп өздеріңіз айтып, өздеріңізге өздеріңіз ақтақ жасап алғасыздар. Мен білемін қазір аты дұрдай халық әншілерін $100 да келетін. Сол өздеріңе жетпеймін, мен оған ішіне кірмеймін ол списікке. Өздері дейтіндерден басқа біреулер бар шығар, оны атын атап, қазір мен өзіме-өзіме жауыз жасап не қыламын. Бірақ мен өзім элитаға жатамын деп ойламаймын. Себебі мен қарапайым сіздердің араларыңызда. Қарапайым ғана $1000 келесіз ғой бір тойға. Енді мысалы кейбіреулер бар. Кейбіреулер бар, 5000 деп атады, 6000 деп атады. Мен әркім өзінің мысалы артистер көп табады деп ойлайды. Сіздер бәрі айтады, артистер бай деп ойлайды. Иә, біз дұрыс жақсы табамыз. Енді салық төлемейсіздер. Кішкене қазір. Жақсы табамыз. Бірақ өзіңіз ойлап қараңыз, мысалы біз жарығымай деген клип түсіргенде біз 5 адамбыз, иә, Каспи тобы. $25,000 түсірдік. Оны $15,000 тағы да ротацияға бердік. Оған $7,500 киім тіктірдік. Енді өзіңіз ойлап қараңыз, қанша ақша шығып кетті. Және топ тарап кетті дейсіз қардың. Оның топы бер жағында таратып, жалпы деймін де мысалы. Ол тапқан ақшасын көбі, иә, жақсы табады, бірақ артистер. Мысалы, Айгүл Иманбаеваны ала қойыңыз, Ерей Айгерім Қалауаеваны ала қойыңыз. Олар жақсы табатын шығар. Бірақ ана үстінде киіп жүрген көйлегін қарай қойыңыз. Оның тапқан табысының бәрі сол көйлегі мен туфлиіне кетеді ғой деймін сол. Мысалы қарап отырсаң. Біздерде де солай. Таптық па? Мысалы менің өзім жаңа айтып отырсыз ғой, $1000 деп спокойно бара саласыз, иә деп. Неге 100, мысалы неге 100 теңгеге бармайсыз деп тұрсыз ғой. Дұрыс қой. Ол да дұрыс. Бірақ менің студиям бар. Менде қараған адам жұмыс жасайды. Одан кейін өзімнің үйім бар. Оның бала шағаның тамағы бар. Каждый қазақтың басында бар әйтеуір кредит деген бәле. Ол тағы мына жақтан ай сайын шыңғырып атады. Өзіңіз ойлап қараңыз, маған $1000 ештеңе болмайды сол кезде. Ер азаматтың міндеті негізінен жаңа отанын, отбасын қорғау деп жатамыз. Сіздің гитарада, жаңағы аспаптарда жақсы ойнайтыныңызды білеміз, бірақ айтқан жерден аулақ, ел басына күн туса, қандай қарумен еліңізді қорғайтын едіңіз? Қандай қаруды ұстай аласыз? Кез келген бәрімен. Мылтығы болсын, автоматы болсын, пистолеті болсын, бәрібір. Осыдан біраз жылдар бұрын берген бір сұхбатыңызда сіз айтып едіңіз. Менің құдай қосқан қосағымда музыкадан алыс адам емес. Бірақ маған жығылған жағыма тіреуш болып, жер соққан жағыма ық болып келе жатыр деп едіңіз. Ал енді былай қараған кезде біздің асыл дініміз айтады, әрбір қыз баланың қыз балаға Алла риза болу үшін оған ол ерінің ризашылығын алу керек дейді. Ал ер азаматтың үлкен бағы дұрыс жартайындай білу дейді. Енді осы тұрғыдан алып қараған кезде сіз сауатты музыкант бола тұра, сіздің жағдайыңызды ғана жасап отырған жарыңыздың бойындағы талантты тұсап тастадым деп ойламайсыз ба? Ол өзін сіз үшін құрбан етіп, бар мүмкіндігін жарыққа шығарамады деп ойламайсыз ба? Өте жақсы сұрақ негізінде. Ол кезінде жаңағы бала кезден сол 7-ші класс, яғни сол кезден екеуміз бірге ойнап бастадық ансамбльде. Ол бас гитарасын ойнады, тағы фаноны ойнайтын еді, пианино да. Домбыра классын бітірдік кәдімгідей. Сөйтіп үлкен жетістіктер болды, бірақ оны түсем деген кезде осындай оқуға әкесі оған яғни не берді, болмайды саған қыз балаға, сен медицинаға түсесің деді. Сосын әкесінің айтқанын тыңдап медицинаға түсті, одан кейін барып жұмысын жасады. Сосын барып жаңағы мен енді оның бәрі мен көтерілгенге шейін жағдайлар, соны көтеріліп көтеріліп мен халыққа танылған кезде мен өзім 31 жасында келдім Алматыға. Оған шейінде 78 жылдан бастап келіп кетіп келіп кетіп жүрдім. Жалпы ауысқан атағым кәдімгі халық таныған уақыты ол 97 жыл, ол 31 жасында таныды. Сонда қарап отырсам 31 жасына шейін ол біраз қарайып қалды. Осы болды, мен енді
мандай мақты қазір мен өзім байқап отырсаңыз көп ән айтпаймын. Себебі мақты-мақты талантты әнділерім ән айтып отқан кезде олардың қасына жағаласып келмейді. Өзім жаңа кішкентай мынандай дауысымен ыңылдағанды ұят көріп. Сондықтан әр заттың өзінің заманы бар. Менің әйелім заманы сол уақытта өтіп кетті осы периодтың ішінде. Лұқпан мырза, сәл сізбен келіспеуге болады, өйткені жаңа ғана тілімізге тиек еткен Айткеш Толғанбаев концлагерде 20 жылдан кейін келіп, 54 жасында скрипканы қайтадан бастаған. Нөлден бастаған. Анра де Бальзак француз әдебиетінің көрнекті өкілі 40 жасында творчествосын бастаған. Сондықтан бұл жерде енді туф, не қылған мынау кедейлер, тегеулер, не істесем екен, а? Жақсы. Мына қызды қалай бірдеме айтып тоқтатсам екен деп отырсақ. Ал енді ол жағын енді білінкіремен. Мен өзім әйелім өзі бас тартты. Мен енді біраз жүрдім. А осы жақында осы 50 жылдымда елуге арналған бір әнімізді зорға деп ойбай бәріміз жабылып айт деп ана жақтан менеджеріміз, мына жақтан мына самал деген топтар бар, жаңа кімдер бар, жүңішек кезінде айттыңыз ғой, давай давай деп жаңағы айтып бүйтіп әйтеуір қолпаштап көпшікті қойып бір ақ рет айтып шығамын деп. Сонымен бір ақ рет айтып шықты, одан кейін Алматыға тағы да зорға деп жаңағы ұлы бар дейді, бір рет айтып шықтың ғой, екі рет айтып сал енді ештеңе етпес, бірақ бәрі бір өлең ғой деп алдап солап екі рет шықты, енді шықпаймын деді. Мысалы қарап отырсаң, ар жағын өзі біледі, шығамын деп жатса енді қайдан білейін. Лұқпан аға, бойыңыздағы 5 жаман қасиетті атап бере аласыз ба? Оның ішінде мақтаншақтық деген кіре ме? Мақтаншақтық деген кіреді. Біздің мына Сүгірәлі деген руымен Адайдың ішінде Бәйімбеттен тараймыз. Өте мақтаншақ рулардың біріміз. Біз түнімен ұйықтамасақ, түнімен біздің ата-бабамыз жатқызбай түткілеп, неге мақтанбадың, неге ананы айтпадың деп түнімен. Сол сияқты азап мақтанатымыз бар енді. Ол качество кіреді. Сосын екінші. Ол так, мен мақтаншақпын. Ұмытшақпын. Қазір соңғы кезде көп адам аттарын ұмытып жүрмін. Енді бесеу көп шығар енді адам. Тағы не сосын? Үшіншісімен қорытындыласаңыз. Ойбай, есіме түспей жатыр қазір. Тағы бірдемелерін айтшы, адамның қандай нелері бар. Сосын мінезім жек көремін. Вот сараң емеспін. Жомартсыз. Жомарт дегенде, иә, жомарт дегенде алып баратқаным былай емес. Шамам келсе сол барымды беріп жатырамын, әйтеуір соңғы затымды беріп жіберемін. Бір келіспейтін не жаңағы мінезім өте нашар. Нашар болғанда қалай? Тарс етіп бесақ, бірақ сөзге мен тарс етіп күйуім мүмкін. Енді бар болған сол бесақ мінет, содан кейін кішкенеге қайтып келіп қатты айтып қойдым ба деп кешірім сұрап жүремін. Оның бір сол мінезіме жыным жек көремін. Тағы басқа білмеймін. Сосын қолым қисық, соған жыным келеді. Сіз өзіңіз қайта қайта қартайып жатырмын, елуге келдім, ер азаматтың жасы деп жатырсыз. Біз енді сізді қартайғанға қимай жатырмыз, бірақ сіз біз қимасақ та өзіңізді қиып жатырсыз. Енді қалай қартайтып жатырсыз? Кейбір шалдар болады, әшейін шал болады. Кейбір қариялар болады, нағыз қария болады. Әдемі қартаятын да үлкен кісілер болады. Сіз енді қалай қартайып келе жатырсыз? Мен әдемі қартайып жатырмын деп ойлаймын. Бірақ ал өліп енді алып баратқан жаңағындай қаусап бүйтіп дірілдеп отқан қарт емеспіз ғой, бірақ дегенмен оған да құдай қалап оған жеткізіп жатса оны да көрерміз, егер алла тағала қалап жатса. Жалпы әдемі қартайып кеттім деп ойлаймын. Маған біреулер айтады, жаңағы шашыңыз сырламайсыз ба дейді, шашыңызға ақ кіріпті ғой дейді. Мен айтамын, әдемі қартаю керек деймін. Сырламай ақ қояйын, өмірде грим неге жақпайсыз дейді, мен жақпаймын деймін. Сол қалаймын мен солай болып көре берсін. Былай тым жақсы әпедем алып ертең неше түрлі прическалар жасап апа қап қара болып шашым, иә ой мұртты да сырлап алып сол алып шықсам, одан кейін барып халық былай түрімді көріп шошып кетіп жүрер. Одан да осы қалаймын солай, мені қалай көреді солай болып көріне берейін деп ешқандай грим де жақпаймын, еш уақытта шаш та сырламаймын. Құдайға шүкір әдемі қартайып келатырмын. Маған көп ақыл сұрап келетін әншілер көп, жастар өте көп. Сол жастар келіп жатады, соған бар ақылымды айтып жатамын. Соған қарағанда ақыл айтатындай жақсы жасқа келіппін, ақылымды дұрыс айтып жатамын, кейбірде ұрысып жатамын. Сондықтан ойлаймын өзім әдемі қартайып келатырмын деп. Әдемі қартайып келе жатырмын дейсіз. Азамат қартайған сайын балаша қуанады, балаша ренжиді. Осы қартайған шағыңызда мемлекеттен, қоғамнан өзіңізге лайықты бағамды, өзіме лайықты сый құрметімді алдым деп айта аласыз ба? Алла тағала енді жалпы берді ғой, жақында осы нал дейді. Еңбек саласының үздігі деген. Одан кейін де тағы жоғарылары бар ғой. Жоғарылар бар ма? Иә, сізден кішкентайлар мысалы жастар алып кетіп жатыр, иә. Елдің арасында әншілер де айтып жатады, осы неге Лұқпан мырзаға бермеді, неге Лұқпан Жолдасовқа бермеді. Осы мәселені сіз қалай қабылдайсыз? Оның өздерінің жолы бар шығар деп ойлаймын. Себебі ол өйтіп беру үшін бір жағынан өзімді ойладым, артынан біраз нәрсені түсініп жатырмын ғой. Үкіметте де жұмыс жасау керек шығар.
себе уйдем студиям был, кизинде жан, киргинеги уйдем студия с уйдем, чеки жан, адам дар тарбилем жан, жулдар чхар сам, мраган комиктис чурсем, бичим шитим деп, көп жүрп қалдым, сонтан үкіметке бірағырет жұмысқа кіріп едім. Мен жаңа ол кезде мен жаңа аранжировк жасаймын. Бүкіл аранжировкпен бүкіл әншілерім басыма үйіп төгіп тастасын. Мен айтамын, бұл сонда мені бұл әншілігіме, менің талантыма емес, яғни мен аранжировщик ретінде алған екен ғой дедім де, сосын шығып кеттім. Өз жұмысымды өзім жасай берейін орнында деп. Сондықтан үкіметте жасамаған шығар деп ойлаймын өзім. Дәл осы жерде біз айдарымызға өтсек, одан кейін сұрақтарымызды міндетті түрде жалғастыратын боламыз. Біздің бағдарламада бір айдар бар. Лұқпан Мырза, енді көптеген сұрақтар қойылып жатыр, арасында айдарымызға да кезек берейік. Бұл айдардың мақсаты, келген қонақ біз ұсынған тапсырмада, яғни 10-ші орыннан баса 1-ші орынға байланысты, берілген тапсырмаға байланысты өз орындарын белгілеп береді азаматтардың. Дәл осы жерде сіз көріп отырсыз, танисыз, барлығын танитын шығарсыз суреттегі, иә? Иә, бәрін танимын. Мына кісіні танымайсың ба? Бимахан. Ойбай. Бақытжан Бимахан, иә? Бақытжан Бимахан деген сазгер. Яғни дәл осы тамаша ондықты сіз 10-ші орыннан 1-ші орынға дейін мүмкіндіктеріне, біліміне, деңгейіне, талғамына байланысты, қоғамдағы танымалдылығына байланысты қойып берсеңіз 10-ші орыннан 1-ші орынға. Жеке бұл сіздің пікіріңіз, жеке ойыңыз, жеке сіздің хит парадыңыз десек те болады. 10-ші орыннан бастайық. Ой, енді шынымды айтсам, мен бұларға баға беретіндей ондай деңгейде емеспін деп ойлаймын. Әркімнің өзінің талғамы бар, біз таласпаймыз. Жалпы жеке сіздің пікіріңіз бұл тек. Білмеймін, құрсыма. Нағыл деп қоям, мен... Орнымыздан тұрып, 10-ші орыннан бастайық. Ертең... Жоқ, 1-ші орыннан бастасаң жақсы ол. 10-нан дұрыс, 10-нан бастайық. Сіз мысалы мына жігіт танымаймын дедіңіз, иә? Бақытжан Бима. 10-ға қойыңыз, танымайсыз. Танымағаннан кейін оны 10-дыққа жібересіз. 9-ші орыннан. Көрсем, жақынырақ араласам та, мына жерде ашки киіп алған, түсінбей жатырмын. Фотосессиясы өте сәтті шыққан дейсіз ғой. Жақсы, 9-ші орын. Өзім құрсын. Мен енді... Өзіңізді 9-ші орынға өсіп па, сазгерлердің арасында? Қайдан білейін енді, сол халық біледі ғой, жалпы 9-ы артып өзім соңында жүрейін, мыналар ренжімесе болды. Жақсы, 9-ші орын Лұқпан Жолдасов, 8-ші орын. Иә, дұрыс айтасыз. Енді бұл жерде 8-ші орын енді... Жанар ренжімес енді әлі жастық қой еді. Жанар Дұғалова 8-ші орын сазгерлігі бойынша, иә? 7-ші орын. Жақсы енді, Еспанов өзіміз ғой, ренжімес. Еспанов 7-ші орын. Бұл жерде чисті жаңағы білімділігі мен емес, жаңағы ұяттылар деген нәрсемен қойдым. Жоқ, ішкі сезіміңізде, бірақ санаңызда ол орынды қойып жатсыз ғой, біліп жатырмыз, көріп жатырмыз. 6-ші орын. Кімді қоямын мен? 6-ші орын. Сейфуллин, өзіміз ғой Сейфуллинді ғой. Сейфуллин жолы барысы 6-ші орын. Өзіміз ғой, қарапайымыз ғой деп негіз, бірақ шынымен былай дұрыс қойып жатқан сияқты егер. 4-ші орын, иә. Айбай, кім? 4-ші орын. Ринат інімді қояйын. Ринат 4-ші орын. Гайсин, Ринат Гайсин 4-ші орын. Бұл да інім ғой, ешқайда кетпес. 3-ші орын. Енді Бауыржанды қоюға болады. Бауыржан Есебаев 3-ші орын. 2-ші орын. Арманды қоюға болады. Арман Дүйсенов 2-ші орын және 1-ші орында Қайрат Байекенов сазгерлері бар. Себебі мен ең жақсы көретін композиторым және бұның әндері өте Европада біраз адамдарға да тыңдатып көрдім. Тек қана Қазақстанда емес, басқа елдерге барғанда тыңдатып ұялмай көрсететін әндері бар. Жақсы, негізгі ойыңыз, негізгі жалпы түйін түсінікті болды. Рахмет дегіміз келеді. Эфирде компромат. Бүгін бізде қонақта Лұқпан Жолдасов. Енді біздің журналистердің қорытынды сұрақтары болсын. Меруерт ханым, сізден бастайық. Жалпы адамға өзі жаспен бірге даналық келеді ғой. Енді сіз айтыңызшы, өміріңізде бір әттеген-ай деген бір өкінішіңіз қалды ма? Бұл әттеген-ай бар. Ол әрбір адамда болады. Сәл ертерек керек үреді деп ойлаймын. Өнерге? Иә. Өнерге емес, өнерге енді кішкентай. Кішкентай кезімнен келе жатырмыз ғой енді, мектепті баяғы бала кезімізді салыстырмағанда Алматыға кішкене кештеу келіп қалдым. Сол әттеген-ай. 31 жасымда келдім. Жақсы, Арай ханым, сіздің қорытынды сұрағыңыз. Жаңа сауалдың басын гитарадан бастап едік, тағы да қорытынды сауалды осы гитарамен аяқтағым келіп отыр. Гитарада орта деңгейде, жоғарғы деңгейде және өте шеберлікпен ойнай алатын адамдар бар. Әлемдік дәрежеде, жалпы музыка әлемінде. Ал нақты
виртуоз болу үшін адамға бұлардан басқа қандай қасиет керек? Шыдамдылық. Яғни 8 сағат күнде дайындалу керек, шыдамдылық керек адам. Мен сондықтан ондай деңгейге жете алмадым, мен бар болғаным орташа. Назира хан. Сіз жаңа айттыңыз, мемлекеттік былай жұмыс істеген жоқсыз, кейін зейнетақы алмайсыз ғой. Болашақта қартайғанда жаңа күн көрісіме жететін дүние немесе соған негіз кіріс кіріп тұратын негіз жасап алдым деп ойлайсыз ба? Жоқ, ондай кіріс шығысқа барза нәрсе әлі жасаған жоқпыз. Шынды айтсам, мемлекет жұмысына негізін жасадым 83-тен 97-ге шейін. Сол Алматыға ауысқалы бері ол филармон жұмыс жасадым. Алматыға ауыстым, солай қойылды ол. Соған шейін мен мемлекеттік жұмыс жасадым. А бірақ артыма ештеңе жинамаппын, шынды айтсам, қазір. Тек жаңағы нағыл дейді, сол музыка деп жүре бергенім, қазір ойланып отырмын мен. Шынымен де, қазіргі дұрыс бастайтын адамдар кезінде магазинін, ерең болса бір салонын, кәсібін бір ашып алып отыр. Менде ондай жоқ екен. Құдай қаласа, алда уақытта сонымен жұмыстанамын деп ойлап қойдым. Қазір меншігіңізде не бар сіздің? Меншігімде студиям бар, үйім бар. Так, ана машинаны аударып сан, ана машинаны ұрлаттым. Соңғы сұрақ. Болды. Соңғы сұрақ. Енді меншігімде бір әйелім, екі балам, бір студиям, бір үйім бар. Енді байқасам, сіздің өміріңізде жұп-жұп нәрселер бар екен. Атыңыз, екі атыңыз бар, екі балаңыз бар, шүкір, қызыңыздың екі аты бар. Енді өнердегі әріптестеріңізде екі жұбай, үш жұбайдан бар, ондай жоспар жоқ па? Ондай жоспар жоқ. Енді шал болдық қой, бізге алдағы уақытта болады деп қызықтық қойсаңызшы. Оны жастар жағы ойласын. Ұрпақ көбейте керек, дұрыс айтасың. Қазір біздің қазақ саны өте аз, ұрпақты көбейте керек. Оған қосылам. Бірақ біздің жасымыз біразға келіп қалды енді. Осымен журналистердің сұрағы тәмәм. Лұқпан мырза, біздің мақсатымыз бір сын іздеу емес, мін іздеу емес. Жалпы ақиқаттың ашу, шыңына шығу, ел аузында жүрген сұрақтарды қой және бізді көріп отырған көрермен ренжімеу керек, осы журналистер төртеуі отырып, неге қоғамда жүрген сауалдарды қоя алмады деген сияқты. Бүгін біз мен көпір іспеттес ретінде журналистермен сіздің араңызда осындай қызмет жасадым. Ешқандай реніш жоқ қой, тойда ертең бағдарламада көріскенде жолыққанда бір ешқандай реніш болмайтын сияқты, иә? Жоқ, ешқандай ондай жоқ. Ешқандай өйтіп алып баратқан ешқандай сұрақ, бәрі дұрыс қой. Негізінде адам көңілінде жүрген сөзді айтып тастаған дұрыс. Жақсы, тамаша. Бізде бүгін компроматта қонақта болған Лұқпан Жолдасов. Бағдарламаның соңында тамаша ән күтеміз сіздер. Сезімің сенің